Бәрі дұрыс па? Саламатсыз ба? Қайырлы күн. Енді бір-екі кішкене проблемалар болып, сонымен көңілім түсіп кеткен еді. Нормально ба? Иә, естіп жатырмын, бірақ сіздей сұлу қызға көңіл күйді түсіріп, мұңайып отыруға болмайды. Рахмет баласыға. Күліп, жарқырап отырыңыз. Рахмет баласыға. Баласыған әдем болып дұрыс айтпақшы. Әйтеуір біздің қатысушылар емес пе ренжітіп жүрген? Жоқ, өзімнің өмірімдегі бір-екі дүниелер бар. Жақсы, тезірек шешіліп кетсін. Баласы ханым, менде бір сұрақ болып тұр. Мұхаммед-Али, жалпы мені қашаннан бері көріп бақылап жүрдіңіз? Жалпы мен туралы білесіз ба негізі? Сіз өзіңізді сырттай қарап, Инстаграм парақшасына сырттай қарап жүрген кезде өнерге жақын екеніңізді біліп. Енді менің парақшамды көрсеңіз, негізі біз қатысушы жігіттермен бірнеше бір видеом бар да. Алдағы уақытта сондай видеолар шығып қалып жатса, бір шағымданып, ондай дүниеңіз жоқ қой, иә? Ондай жоқ. Болды. Себесе болады видеоға. Қалай? Солай ма? Видеоға түсіп жатса, қызғанбайсыз ба деп сұрап жатыр ғой алдын ала. Қызғанушылық енді ондай қатты жоқ. Егер шын ниетпен, егер Арунаның өзімен ұнатып жатса, онда таныстық жалғасып жатқан жағдайда енді ол кезде қызғанушылық болып қалуы мүмкін деп ойлаймын. Және де кездесуде жалпы қандай түсінік бар сізде? Жігіт жақ төлеу керек, немесе бірінші кездесу, әлі ол менің қызым емес, 50-50 төлеу керек деген қағидаңыз бар ма? Ондай жоқ. Ондай жоқ дейді. Гаухар ханым. Мұхаммед-Али, қош келдіңіз. Біздің арамыздағы пысық, сұлу қызды таңдап келіпсіз. Енді сіз енді анаңызбен бірге тұрасыз ба? Болашақта, если Арунамен бәрі жақсы болып жатса, сіздердің жанұяларыңызда қалай? Или бөлек тұрасыздар ма? Бірге тұрамыз, анамызбен, қарындасым. Оған Арунаның көзқарасы қандай екен? Тұрмаймын мен десеңен. Жоқ, ойнап айтам. Жалпы мен айтам ғой негізі. Кішкене, бірақ айтайын, шындығын айтайын, Болашақ ханым, мен алдыңғы сезон отырған кезде, менің түсінігімде жоқ, ата-енемен тұра беруге болады, мүмкін солай жақсы шығар деп қарайтынмын да. Бірақ білмеймін, уақыт өте келе кішкене бір көзқарасым өзгерді негізі. Мүмкін бөлек тұрғанда дұрыс шығар деген. Өйткені бір қазақта бір сөз бар ғой, үйдің ішінен үйшік тікпе деген. Сондықтан кажды бір жаңа отбасының болсын, өзіндік бір қағидалар даму үшін де бөлек тұрғанда дұрыс деп ойлаймын. Білмеймін, енді мүмкін жақсы көргеннен кейін бірге тұрамыз деп жатса, оған ешқандай менің қарсылығым жоқ. Бірақ ойыңыздың өзгеруіне не себеп болды? Уақыт өте келе өзгерді деп жатсыз ғой. Жоқ, енді бір адам енді жыл сайын кішкене өзгереді ғой, Болашақ ханым, бір ой өзгеріп. Жоқ, бір болды ма екен ғой, бәлкім бір өзгереді ғой, Болашақ ханым, бір ой өзгеріп. Жоқ, бір себеп болды ма екен деп жатқаным ғой, бәлкім бір құрбыңыз айтып қалды ма деп, немесе бір сондай тәжірибеден өткен қыздар болып қалды ма деп. Жоқ, құрбыларымнан негізі мен біреудің ойым өзгеретін адам емеспін. Бірақтан да білмеймін, мүмкін сондай да дұрыс шығар, шынымен де жаңағы берекесі қатайып, отбасының дамып кетуі үшін мен ойлаймын, бір жағынан, егер де ер азамат ата-анасымен тұратын болса, кішкене бір комфорт өмірге қаттырақ үйреніп алама деп те ойлаймын да. Жаңағы біраз дүниені бір жауапкершілігіне алмай деген сияқты. Мүмкін сол үшін де шығар бөлек тұрған дұрыс деген ой келгені. Иә, Болашақ ханым, мен жаңа Арунаның бір сөзін түсінбей қалдым да. Бізде енді мына жақта қатысушы жігіттермен видео түсіреміз, болашақта сондай болып жатса деген сияқты бір сұрақ қойды да. Аруна, мен түсінбегенім, сен сонда болашақта сол нәрсені алдын алып қойып жатқан сияқты да. Мен болашақта осы нәрсе, осындай жігіттермен түсірем, сен оған еш нәрсе деме деген сияқты, сондай бір тарапты айтып отқан сияқтысың сен, Аруна. Жоқ, Нұрсұлтан, негізі, енді мен ол нәрсеге контент ретінде қараймын. Жалпы, енді осы отырған барлығымыз әйтеуір қатысушы жігіттермен дос болып араласқаннан кейін, сырт көзге енді мүмкін халық қосып жатады, мынаумен түсіргеннен кейін деген сияқты ғой. Бірақтан да мен өзім солай қабылдағаннан кейін, ол мені таңдап сыйлап келіп тұрған адамға кішкене дискомфорт сыйламаса, менде ешқандай қарсылық жоқ. Егер де ол Аруна осыны түсірмей қоя тұршы, маған осы адаммен кішкене ұнамайды сенің контентің десе, онда мен оны сыйластық ретінде кішкене доғаруға тырысам. Жоқ, просто Аруна қараш, бұл жақта енді жаңа ешқандай деп отыр ғой. Бірақ та сол именно түсірген
барлық жігітпен түсірмейсің ғой, сен өз түсіретін бір-екі ақ жігіт та, именно сол жігіттермен осында аттары аталады да, болмаса ханым, гештальт деген сияқты жабылмай қалған гештальттары бар ғой бұлардың. И сол себеп сол тарапты ғана айтып жатырмын да, ертең болашақта да именно сол жігіттермен түсіретін болсаң қалай болады деген сияқты, келген үміткердің үміті ақталмай қала ма деген сияқты, сондай ғана ой. Бірақ Аруна мәселе емес деп отыр. Маған айтып жатса, өтініп жатса, мен түсірмей ақ қоямын дегенге келтіріп отыр. Нұрдәулет. Енді Балауса ханым, баршаларыңызға қайырлы күн. Енді айтып жатыр ғой, алдын алып қойып жатқан сияқты деген сияқтыша. Енді ол түсіріп жатқан жігіттермен егер де бір нәрсе шығатын болса, қаншама контент түсіріп тастады, осы уақытқа дейін осы жерге сезімдерін білдіріп, осы жерде жұп болып отыратын еді да. Енді мен Мұхаммед Али, ассалаумағалейкум, қош келдің. Енді мен мына жақтан не байқап отырмын, сен өзің кішкене байсалды, сабырлы, андай әр нәрсеге бүйтіп тұштаңдай бермейтін жігіттерге келіп тұрсың да, енді бүйтіп қарап, сөздеріңе қарап отырсақшы. Бірақ біздің Аруна кішкене андай гиперактивная деп айтамыз ба? Кішкене тұштаңдап қалған ғой енді. Ертең еркектің алдын орап кететін, мысалы бір жерге барған кезде постоянно осы қасында қыз активная болып бәрімен амандасып бүйтіп жүретін болса, сен үшін қалай ол нәрсе? Оған енді оны алдыға қарай көру керек. Негізі өзімде мен өзім сонда активныймын тоже. Араласып бәрімен ойнап күліп жүре беремін. Жоқ, мен тұштаңдап деген сөз түсінбей қалдым Балауса ханым. Бәрімен мына арада тұштаңдап бәріне күн бермей жүрген адам ұқсап. Мен Нұрдәулет ойлаймын, мен ер азаматымды төрге сүйремесем, мен көрге сүйрейтін қыз емеспін. Сондықтан да мен ер азаматымды барынша сыйлауға, оны ер азаматым ретінде жоғары қоюға мен 100% тырысатын адаммын. Бірақ тұштаңдап дегеннен кішкене бір тиіп кетті мұнара. Негізі қандай мағынада айттыңыз, Негізі айтсаңыз. тұштаңдап дегеннің ол кейбіреуі андай пысықтық жағынан айтады да. Мен сол пысық жағынан айтып жатырмын да, өте пысық қыз да бұлшы. Андай, мысалы кейбір жігіттерге андай ұнамайды. Жігіттің алдына шығып, барлық жұмыстардың барлығын өзіне алып деген сияқтыша. Кейбір жігіттерге сол нәрсе ұнамайды да. Мысалы, мен сол мақсатта сұрап жатырмын. Саған ол нәрсе ұнайды ма, ұнамайды ма? Енді онда енді қатты ұнай бермейді. Бірақ енді алдына мен айтатын болсам, осы сөзге сұрақ қоятын болсам, мен де сөйтіп мысалы өзіме қатты алып кетсем, оған қалай қарайсыз? Маған айтады ма? Түсінбей қалдық, кешіріңіз. Иә, мен түсіндім. Жаңағыдай мен қолға алып, сіз емес, мен активный болсам деп жатқан сияқты, иә? Иә. Сөйтіп түсіндім мен. Жақсы қараймын ондағы, керемет қол деген мысалы. Сонымен просто кішкене сіздің сөйлегеніңізге қарап, өзіңіз асықпай, байсалда сөйлейді екенсіз да, сосын ойлап қалдым. Блин, осы кішкене общениені мен қайттан қолға алуым керек па деген сияқты, қашан демаламын деп ойлап қалған просто. Уайымдамаңыз. Балаусаға айта кетейінші, енді маз болып отыр ғой, контент деп ше, бірақ енді әр жігітпен бір контент түсірем деп өзіңнің бір қыздық құндылығыңды жоғалтып алмайсың ба деп айтқым келеді да. Енді контенттің де түрі бар, бірақ бұның түсіретін контенттері тек махаббат жайлы жігіттермен ше. Ана жігітпен бір махаббат жайлы түсіреді, мына жігітпен бір махаббат жайлы түсіреді. Енді бұлар енді не үшін контент түсіресің деген кезде, енді үміткерім жоқ қой деген әдемі сөзді жаттап алғанда, болашақ үміткерлеріңе деген сыйластық үшін ондай құшақтасып, махаббат жайлы контенттер түсіруді доғару керек деп ойлаймын. Нұржанмен құшақтасып, немесе бір маңдайымнан сүйгізіп, ондай нәрселерге мен түсірген емес. Келе жатыр ғой, екінші сериясы сондай сияқты ғана көрсегі уже. Нұржан, олай сен асыра сілтеп нетпе. Мен любой баламен сұрасам болады, мен контент түсірген. Мен ешқашан да барып, осы құшақтасу керек деген мәселелерде мен всегда отказ беремін. Просто мен ойлаймын, мен ол нәрсеге видео ретінде қараймын, жұмыс ретінде қараймын. Бір андай болады ғой, әйтеуір халыққа бір қызықтырақ, ұнамдырақ нәрсе болсын деген сияқты. Енді кім түсірмей жатыр қазір? Бәрі бір-бірімен түсіріп шыққан деген сияқты ғой, мысалы да. Просто асыра сілтеп бір сен құшақтатасың дегенге келтіріп тұрсың да сен Нұржан. Жоқ, енді бәрі түсіріп жатыр ғой деп жұрт істегеннің бәрін істей бермейсің ғой сен. Халықтың алдында отқан адам болғаннан кейін үміткерлерге деген сыйластық болу керек та. Ол түсірген нәрсе, мысалы үміткер жігітке ұнап отқан жоқ. Қазір әйтеуір барынша менен әйтеуір жоқ деп айтып қалмасын деп бәріне көніп отыр бұл жігітше. Ертең шығады, мынауың ұнамайды деген сияқты. Сен түсіріп жатсың, контентті базар жоқ, түсіріп жатсың, халыққа қызық болсын дейсің да. Ол халыққа қызық үшін өзіңнің қыздық құндылығын жоғалтып аласың. Айтып жатсың, біреумен құшақтасқан жоқпын, біреумен бір қол ұстасқан жоқпын дейсің да, енді жайлап келе жатыр ғой сол нәрселерге. Махаббат жайлы тақырыптағы видеолар оның барлығы. Нұрдәулет. Жоқ, Балауса ханым, енді неқта бұл контент деген нәрсе, ол біздің блогер қыз ғой енді. Бұл оның жұмысы да, тұрақтыша. Енді ол жаңа өзі айтып жатыр, қатты жақындасу жоқ, анау жоқ, мынау жоқ деген сияқты. Бірақ бұл қыздың арманы мысалы биші болу. Білесіңдер, мың бір алған биші екенінше. Мысалы біз осы жерде де билегенбіз, бұл әлі де билейді. Андай мерекелік шығарылымдарда мысалы
қатты жақындасып жабысып келуі мүмкін да. Сол кезде бұл жігіт Арунаның арманына балта шаппау керек та, былай айтқан кезде қарсы болмау керек та ол нәрсеге. Сол үшін қабылдау керек деп ойлаймын. Қарап біліп келіп отыр, сол үшін қабылдау керек. Міне контент түсіретін үшінші жігіт пайда болды уже. Жайлап жақындағысы келіп отқан сияқты. Онда контент түсіріп блогер болсаңдар, сыртқа шығып блогер болсаңдар, бұл жерге үміткер күтіп отырсыңдар ғой. Сыртта шығып ақ жұмыстарыңды жалғастыра беріңдер. Блогер болғыларың келсе. Нұржан, контенттен бөлек жарайды. Контентті қоя берші. Бұл қыз биші. Арманы биші болу, кейін мықты жерге шығу да, мысалы. Ол кезде бәрібір партнермен билейді жігітпенші. Ал бұл андай жабысып билейтін би болуы мүмкін да. Сол кезде биленбеу керек па? Сол кезде бұл Контент не болып кетті жаңа? Контент биге өтіп кеткендер не қылдыңдар? Сендер бір нәрсені жаба алмай жатсақ, биге өтіп кете салды ғой. биде контент қой мысалы. Контентті шешіп алайық. Контент шешіп алайық. Одан кейін барып ары қарай өтейік биге. Контент дұрыс па сенің ойыңша? Конечно, дұрыс контент. Міне. Бұл жұмысы ғой. Ертең бір 2-3 күнде Нұрдәулет пен Арунадан видео күтіңіздер деп айтқым келеді. Балауса бір видео түсірейін деп тұр ғой бұл кісілер. Тағы да махаббат жайы. Жаңа Нұрдәулеттің сөзінде қалып кеттім да, мына жерде Мұхамеджан мырзадан сұрап жатыр ғой, сіз қалай қарайсыз гиперактивный болғанына Арунаның депші. Мен ойлаймын, мына жерде екеуі өте қатты жарысады деп ойлаймын. Себебі жігіттің осылай байсалды болғанына, қасында қызы шустрый болғаны дұрыс деп ойлаймын да. Одан кейін жаңа Аруна бір сөзінде айтып қалды, мен қашан демалам деп. Негізі күліп айтты да. Себебі негізі сондай жігіттер ұнайтын сияқты Арунаға. Сондай байсалды жігіттер ұнайтын сияқты. Қашан демалам деп айтқанмен де екеуі үйлесім табатын сияқты алдағы уақытта. Және де мына жерде Нұрдәулет жаңадан бері контентке дұрыс деп қолдау көрсетіп жатқаны, енді алдағы уақытқа енді Арунаның тамырын басып қойып жатыр деп ойлаймын да. Жаңа себебі жарнаманың уақытында қасына барып айтып жатыр да. 300 мың теңге келсетін болсаң мен ағалатын едім ғой сен дейді да. Одан кейін жаңа ортаға шықса Нұрдәулеттің екі көзі ана жақта тез жіберейін деді енді. Соған қарағанда Нұржанның сөзінде жан бар ау деп ойлаймын да енді. Алдағы уақытта расымен де контент күтсек болады. Тимур. Болсамшы Аруна айтып отыр ғой, мен контент жасасам, бірақ андай еркек адамды қатты жақындатпаймын деп. Біз алдында өткенде байқадық, Ғалымжанмен түскен видеоңда сен қатты жақындасып түскенсіңдер. Оған қалай қарайсың? Ғалымжанмен? Ғалымжанмен түскен видеоларында біз көрдік. Бейт билеген ба? Ойбай оны Өткенде ана, иә. Мен деген жоқ, мен өйтіп жабысып биледім деп ойламаймын мен Ғалымжанмен. Ол тиктокты шығарса да көрсе де болады, Балауса ханым. Мен оны кәдімгідей бүйтіп жақындасып, бір жабысып қалып, бір кіндігімді жабысқап билеген ештеңем жоқ. Білмеймін, бұл қаншалықты мәселе болуы мүмкін, ол жерде қандай видео, Ғалымжанның өзі де айтар. Бізде дәл қазір жарнамадан кейін шымылдық ашылама жоқ па, бірге білетін болсаңызшы. Ортаға шығып еліп берейін ба? Жоқ, жап-жай ғана көрсетіп жаттық қой Арунамен. Болды дегенсіз ба? Негізі осындай би болатын ба Балауса ханым ол жерде? Артық былай жабысып бір-біріңізді ондай артық движение болған жоқ? Тимурдың айтып отырғаны екеуіңіздің билеген жерлеріңізді айтып отырған сияқты, иә? Жақын билегенсіздер, солай ма? Сізге солай көрінді ма? Тима айтып отқан былай ғой, қатты жабысып, солай билет деп жатыр ғой. Негізі дұрыстап көрмеген сияқты, ол жерде тек қана расстояние болды, сол жаңа мен көрсеткен би ғана болды да. Назым, сіз көрдіңіз ба? Балауса ханым, мен де көрдім, бірақ өшіріп үлгерген ғой, бірақ көріп үлгердім да мен де. И ойлаймын да, бұл слишком ерсіз сияқты. Мен ойымша ол ерсіз болып көрінді маған. Тем более таныстықта қызы отыр енді, мен таныстықта жүргенмен бірге маған сәл ерсіз болып көрінді. И Арунада да үміткер күтеді дегенде, үміткердің де үміт ақталмай қалады сияқты. Былай ғой, Назым 40 жылдан кейін оянғаның жол болсын деп айтқым келеді. Кеше осы тема болған кезде, видео болған кезде, сен ақыры көрдің, оны осы жерде отырып айттың. Мен Назымның реакциясын күттім. Себебі ол Назымға дейін бұл ханзадалық болған кезде биленген би негізі. Оны өзіміз қойғанбыз деген сияқты ғой. Сол кезде наразылығың болса, мен сөйлеп жатырмын Назым, наразылығың болса, сол моментте сен айтуың керек еді. Аруна, извини, бірақ билесеңдер билеген шығарсыңдар. Осы кезде маған ол TikTok ұнаған жоқ деп сен сол кезде сен айтуың керек еді. Сен кеше отырдың, это тебе было нормально, ал енді келдің да, біреу қозғағаннан кейін, жоқ шынымен де деген сияқты қылып, бір қызғанған адамның кейпін танытып отырсың. Мен араларыңа түсуден аулақпын, Назым, бірақ егер де Ғалымжанға кәдімгідей мен көзім түскен болса, Балауса ханым, мен келген күні-ақ әйтеуір Ғалымжанның жанынан шықпай, әйтеуір өзімнің бір айламды істейтін едім. Бірақ мен Ғалымжанды сыйластық ретінде маған өзі келіп, өтініш тастағаннан кейін Аруна биге көмектесші дегеннен кейін мен Ғалымжанға өзім көмектескен болатынмын. Аруна, вот именно мен ол видеоны эфирден шыққаннан кейін барып көрдім. Ал бұл жақта отқан кезде сендер сырласуға кеткендерінде айтқан болатын мен так эфирде. Арунаға жауап бере салсам, негізі, ханзада болатын күні, негізі мен бірінші Назым айтқан болатын.
көмектесесің ба деп. Бірақ бұл қыз Шымкентке кетем деген соң сосын Арунаға айттым, осына биден өзі хореограф қой, жаңағыдай би қойып, жақсылап көмектесіп жіберсең болды деген ғой. Артық негізі бір-бірімізде артық ой болатын болса, неге сол кезде таныстық басап кететін еді дегенде ғой мысалға. Мәселе ода емес қой, Ханзада кезінде бір-бірлеріңізге көмектестіңіздер, биледіңіздер, онда тұрған ештеңе жоқ. Бірақ дәл қазіргі әңгіме одан кейінгі түсірілген видеоны, яғни Назыммен таныстықта жүрген кездегі түсірілген видео жайлы айтып жатыр. Содан кейін және оған Арунаны кінәлап жатыр. Сізді емес. Бұл жерде кінә менде де ойлаймын. Негізі өзім инициативам болды ғой. Сол кезде айтқан болатын, сол бізге Ханзада көрсеткен биді бір сторисқа бірдеңе видео түсіру керек еді деп сол кезде бір обещание беріп қойған бар да. Мен обещание берген нәрсе мен орындамай кеткім келмейді. Жай ғана би шығар деп ойлаған, бірақ осы жерде Назым дұрыс емес ойлап қалды. Мен кешірім сұраған болатын. Енді арамызда енді үміткер күтіп отыр. Мен де өзім таныстықта қызым бар. Енді онда артық видео түсірмеймін деп ойлаймын. Мен ойлаймын, сіздер өзара контент түсіресіздер, видео түсіресіздер. Сол кезде басқаларға қалай көрінсе де ең біріншісі өзіңіздің үміткеріңізге, қасыңыздағы адамға басқаша көрінетін болса, немесе ұнамайтын болса, сол бірден бір ескерілу қажет дауыс деп түсінемін. Сондықтан ол кісінің көңілін, айтқан сөздерін еске алу керек, ескеру керек деп ойлаймын. Енді бір нәрсе айта салайыншы Балауса ханым. Енді Ғалымжан тарапында мынандай ғой, бәрі басында Ғалымжанда бәрі видеомен басталады, одан кейін өйстіп мен кінәлімін деп қорғаушы періштенің несін алып алады. Видео түсіруінің себебі Ғалымжан Назым саған сен қалағандай статистика бере алмай жатыр ма? Ханзада бәле болған шығарсың. Бір нормально сөйлейме десем, Ханзада сен вообще қыздарға да сөйлеп, андай вообще қыз сияқты болып кеттің өзің, Нұрстан. Көп сөйлемейді, четко сөйлесейші, не бөле ол? Енді мен саған айтып жатырмын, сен қалағандай статистика бере алмай жатыр ма деп мен саған сұрақ қойдым жай ғана болды. Сен өзің статистика қолап жүрген адам шығарсың. Саған статистика керек. Бәле болған жар. Балауса ханым. Олай айтайыншы, статистика деп айтпай қойшы, Махма. Өзің статистика қолап жүрген шығарсың. Нұрсұлтан, сонда сіз перизат пен статистика үшін жүріп жүрсіз ба? Жоқ, бұл жақта мен Балауса ханым, мен сөзім вообще екеуі елеп те тұрған жоқ. Назым, мен саған айтып жатырмын, мен жаңағы ситуацияға айтып жатырмын. Видео түсті, Арунамен түсті, контент үшін, просмотр үшін түсті по факту. И мен сол нәрсені айтып жатырмын. Неге соны Назыммен түспедің? Ақыры Назым саған сен қалағандай статистика бере алмай жатыр ма деп жатырмын мен. Сен де пранкты статистика үшін істедің бе соны Назыммен? Қандай пранк? Пранкты мен ол сияқты енді Балауса ханым сәл сол сияқты да ол сферадан ауыстыру үшін ғана істедім болды. Ол жерде видео бізге ұнады, маған да билеген ұнайды. Статистика деген нәрсе емес бұл жерде. Былай жасайықшы, мүмкін шымылдықтан шығармыз. Аруна? Сөйтейікші. Шымылдық ашылсын. Dasından gitmiş I love you baby Sözümle tek sen şu I love you baby Bağımsın dirilgen I need you baby Boşu tek benim men I love you baby Let me love you baby Шымылдық ашылды. Аруна, әсеріңіз? Жақсы. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Мұхаммед Али, Аруна қандай өмірде көріп отырсыз? Енді өмірде сұлу, ерекше. Бірақ енді бағана айтып жатыр ғой, енді Арунаны, бірақ ондай неге қатты ұқсай қоймайды. Ау? Қандай неге ұқсамаймын? Жаңа айтып жатыр ғой, видео түсіреді, неге контент не істейді инстаграмда әркіммен, бірақ ондайғанды былай шын өмірде ондай ұқсамайды. Иә, жаман қылып айтып жатыр, бірақ шындығында жақсы қыз сияқты ғой деп жатсыз ғой. Солай деп жатқан сияқтысыз. Аян? Жаңа контенттің темасын айтайын деген ғой, негізі контент деп барлығы түсіріп жатыр бір-бірімен. Бірақ Аруна, сен ойламайсың ба? Жаңадай қасыңда ол жігітпен жаңа контент түсіруге барасың, отырасың, тамақтанасың, сөйлесесің. Жаңа контентте бір-біріне қатты жақындаспасаң да өзің айтқандай, иә? Бірақ бір сценалар орындайсыңдар, дұрыс қой? Сол кездерде сол күнде каждый раз барып түсіріп жатқан жігітке қарай жаңағыдай бір іште бір сезімдерің ашылып, немесе бір кішкене бауыр басу басталып деген сияқты нәрселер ашылып кетеді деп ойламайсың ба сен? Жоқ, мен онда қияли емеспін негізі.
мен реалистичный қарауға тырысамын бүткіл ситуацияға деген сияқты ғой. Ашылса сол балдарды Шерхан, Садәулет дегендерді бұрыннан көріп жоқ қой. Давно ашылып кететін еді ғой ол нәрсе. Сондықтан білмеймін, ондай ашатындай болған жоқ. Мен ойлаймын да, ол сенде ашылғанның өзінде сен қызсың ғой, енді бәрібір айтпайсың ғой. Саған ұнап жатқанын, жаңағыдай олардың іс-әрекеттері жақсы болып жатқан, сен бәрібір айтпайтын сияқтысың. Ол жақтан күтетін сияқтысың да. Сол үшін мен ойлаймын, контент түсіріп жатқан кезде жаңағыдай өзің сондай нәрсені жиі қайталай берген дұрыс емес деп. Ол нәрсе бәрібір ашылады. Адамдар бір-бірінің қасында көп жүрген кезде жақсы нәрселер болып кетеді деп ойлаймын. Сондықтан да сақ болу керек контент дегеннен дейсіз, иә? Сезім ашылып кетуі мүмкін дейді. Біліп жүрейік қыздар, жігіттер. Енді былай жасайық, бәлкім сырласуға барып, сөйлесіп қайтсаңыздар, қалай болады? Шай ішіп дегендей. Енді келгеніне рахмет десең, иә? Барамыз, конечно. Жақсы, бара қойыңыздар. Таныстық бастала ма, жоқ па? Енді көреміз, жаңа қайта-қайта қыздар, жігіттер сөз сұрап жатыр екен, бірақ бұл кісілерді сырласуға жіберейік, көп ұстамайық деп жатырмын. Диас, аяулым. Енді неге көп созбайық деп жатырмын, себебі бізде, құрметті көрермен, арамызға қосылатын бір жан бар. Жаңа қатысушы бар. Білмеймін, ол жанға сіздер қуанасыздар ма, әлде қуанбайсыздар ма? Әлде бәлкім сіздер үшін бәрібір бір бейтаныс жан бола ма? Соны бір білетін, көретін уақыт жақындаған сияқты. Енді жаңа қатысушы кім екен деген басты сұрақ. Кеше еңлік келді. Енді бәлкім бұл жолы бір жаңа бейне шығар дегендей. Білмеймін, жігіттер әдеттегідей секілді бір қыз келсе екен деп жатыр, ал қыздардың көздерінен қарасам, бір ер азамат келсін деген сияқты айтып отырған сияқты. Енді білмеймін, құрметті көрермен, бірақ ең бастысы біз үшін, жоба үшін, өзі үшін өзінің адал жарын табатын, шын махаббатын табатын, шын түзу ниетпен, үйленем деген ниетпен келетін жан болса екен деп ойлаймын. Және өздеріңізден сұрайын, кім болуы мүмкін? Енді Баласахан, анау Айжанда Шолпанда айтып отыр ғой, 30-дан асқан бір еркек келсе екен, сондай депші. Соны енді құлақ қабыс қылып барыс көкем келіп қалар ма деп ойлап тұрмшы. Бейтіп берейтінді. Жоқ, Балауса ханым, қайырлы күн. Қайырлы күн. Ондай ешқандай еркекті күтіп отқан жоқпыз негізі. Үміткерлерден де ме, уже үмітім үзіліп бара жатыр, білмеймін, Балауса ханым негізі бар. Қойыңыз, үміт үзуге болмайды. Кім келсе де әйтеуір ниеттер түзу, жаңағыдай бірақ жаңа бейне келетін сияқты деп ойлаймын Балауса ханым. Өйткені ескілер не істейді олар? Келет, білгендерін істеп, осы жерде шығып кетіп жатыр да. Енді лучше жаңа бір бейне келсін деп ойлаймын. Ренжіп шығып кетеді дейсіз. Иә, Балауса ханым, мен жаңа Диастың сөзін қолдаймын негізі. Шамал 30-дан асқан, 35-тердегі, одан да жоғары болса да болады. Сонда ер азамат келсе екен деймін, себебі мына жерде барлық жігіттерімізден түсіріп, не істеген емес, шамалы ой өрісіміз дұрыс келмей жатыр да, барлығы шамалы бір детскилау әңгімелер айтады деген сияқты. Сол үшін бір ақыл тоқтатқан, сонда бір зрелый ер азамат келсе екен деп негізі тілеймін. Бізбен бір қансықта болмаса да, ақын айтып отырады. Балауса ханым, мен ойлаймын да, кеше келген Айдананың үміткері деп ойлаймын. Өйткені Айдананың үміткерлерінің бәрі ертесіне қатысушы болып келіп отырады ғой бізге. Сол үшін кешегі келген жігіт, Оралдан келген жігіт, атын ұмытып қалдым, шашы бұйра. Иә, Өркен деген азамат. Өркен келуі мүмкін дейді. Нұрсұлтан. Расымен де жаңа бейне келетін сияқты Балауса ханым. Бізде қазір қарап тұрсақ, қыз баласы көп және ер бала келетін сияқты мен ойымша. Негізі ойлап тұрмын да, Балауса ханым. Жаңа бейне деп отыр ғой, мен ойымша сол бір ескі қатысушы сияқты. Енді білмеймін, 5-ші маусымда алар жиналып отыр ғой, сәл солар келетін сияқты, солардан біреу. Олай болса, 7-ші маусымның жаңа қатысушысын шақырамыз